Assalomu alaykum, hurmatli bizning YouTube ko'rarmandir. Sizler bilan birga gaz remont servis kompaniyasi va men Nurbek. Kezakdagi bugungi bizning taqribda napolni kotel Lemax turib aytadigan bo'lamiz. Buning hozir pitili yonib tur, asosiy ochmayapti. Pitili yonat, biroq asosiy ochmaydi. Bugun biz sizlarga sol turib aytadigan bo'lamiz. Sol uchun do'stlar, so'ngra deyim biz bilan birga bo'lingizlar. Agar bizning video foydali bo'ladigan bo'lsa, bizning kanalga like bosingizlar. Yani bizim kanalda tekeliğinizdir, yani bizim kanalda dostlarımızın bölüsünüzdir. Dostlar, biz kaza pitliğin cağıp tekserip üretim bulamız. Pitliğin cağıttık. Kaza sanayımız 15 geleyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pitilini жіберді. Яғни пітіл ұстамай жатыр. Достар, қазір мына біз термофараны шешіп, мына орнына жаңа термофара салып, қосып тексеріп көретін боламыз. Құрметті біздің YouTube көрермендер, biz Napolni kotel Lemax'ın termoparasını ауыстырдық қазір. Bunu алдыңғы термофара резьба ғой екен. Бізде резьба жоқ еді, сондықтан пітілі жай жанып термофараға от жетпей жатыр. Егер сіздерде де осындай жағдай кездесетін болса, мынаның жоғарғы бетін ашып, мына жерде болт сияқты жер болады, соны шамалы ашып берсеңіздер пітілі қатты жанады. Пітілі қатты жанғаннан кейін термофараға от тиеді. Термофараға от тигеннен кейін ол өзінің несін ұстайтын болады. Егер құрметті достар, егер сіздердің осындай Napolni пештеріңіз бұзылатын болса, сіздер жөндеймін деп өз білімдікке салынбай, мықты, білікті шеберлер шақырғандарыңыз дұрыс. Себебі газ қауіпті жұмыстарға арнайы не болмаса, бұл жұмыс жөндеуге тыйым салынады, ережесін білмесе. Шымкент қаласы бойынша газ ремонт сервис компаниясы өз қызметін жалғастыруда. Біз төменгі сайтты белгілеп кетеміз. Сайт арқылы біздің мамандарға тапсырыс берсеңіздер болады. Яғни достар, қазір біз термофараны ауыстырдық, пітілін шамал қатты жанатын қылдық. Енді қазір достар тексеріп көреміз. Қазір достар, мына пітілін жағып аламыз. Пітілі жанды. Енді санаймыз достар. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Жібереміз. Міне, достар, біздің автоматика жұмыс жасап тұр. Енді міне, основной қостық, біздің котел жұмыс жасап тұр. Достар, сіздермен бірге болған мен Нұрлыбек және Газ ремонт сервис компаниясы. Достар, егер сіздер біздің каналға тіркелсеңіздер, біз тұрмыстық техника жөндеу саласының маманымыз. Алдағы уақытта тұрмыстық техника жайлы қызықты әрі пайдалы ақпараттарға ие боласыз. Достар, дәл қазір сол үшін біздің каналға тіркеліңіз, лайк басыңыз және біздің каналды достарыңызбен бөлісіңіздер. Құрметті біздің YouTube көрермендер, біз котелді жөндедік, жұмысты аяқтадық. Достар, біз келесі жолы қандай тұрмыстық техника жайлы сіздерге айтқымыз келеді, оны төменге жаза кетіңіздер. Достар, ешқандай тұрмыстық техникаларыңыз бұзылмасын, келесі кездескенше сау болыңыздар.